Нервіме тиме, бері кел. Қошемет қайда? Are you ready? О, жаным. Неге Әсет үйленіп жатыр деп айтпайсыңдар? Прикол ұстап жүрсіңдер ме? Апаларыңа. Қошемет қайда? Аян мен Айгүлге. О, жаным. Бақытты бол, жаным, отыра беріңдер, жаным. Әсет, Сандуғаш, ей, жаным, бақытты болыңдар, жаным. Тұрмайсыңдар ма орындарыңнан? Апаларың тілек айтып жатқанда. Ой, жаным. Жастарға қошемет қайда? Ой, жаным. Әсет, ей, жаным, сол, апчу бер апаға. Баяғыда беретін апчуды. Қазір бермейді. Шал кеткелі менсінбейтін болды бұл. Ей, жаным, екеуіңе екі подарок алып келдім, жаным. Мынаның ішінде жіп жасырылған. Әсеттікінен шықса, ұл болады біріншілердің. Сандуғаштікінен шықса, қыз болады. Ашып көріңдер тез. Жіп бар ма ішінде? Көр. Жіп жоқ па? Сенікінде ше? Жоқ па? Кім айтты сендерге бала кәмпиттің ішінде болады деп? Бала, бала кәмпиттің ішінде болмайды. Ей, жаным. Енді мен сенің достарыңнан бір екі жігіт алайын. Қайсысын алайын? Бір томпақ біреу бар ма? Алайыншы біреуін. Шыңғыс қайда? Шыңғыс, кеш, жаным. Қашып кетті ма? Кеш, өзің кеш, міне, міне деп тұра бермей. Бері кел. Кеш, жаным. Шымсық қош, жаным, бері кел. Қошемет қайда менің Әсетімнің достарына? Ой, жаным. Есімің кім? Фараби. Фарабиге қошемет қайда? Құдай көр, Фараби. Сенің есімің кім? Бекжан. Бекжан дейді. Менің де шалымның аты Бекжан тұғын. Осындай көз жымсиып қалған шалым еді. Ей, жаным. Шалды кеткеніне 10 жыл болды. Енді бүйтесің, Әсет пен Сандуғаштың тойында өшіп қалған махаббатыңды оятасың. Түсіндің ба? Балалар индийский музыка қосады, анау жақтан келесің, құдалар жақтан, мотоциклмен бар. Ұзынағаштағы ең мықты тал сен боласың, бері кел. Дәу талсың, бәйтерек. Ұзынағашта. Ұзынағашта талсың деймін, тал, дерево. Қолын көтеріп бір, а. О, жаным. Жапырағын жайып тұрсай, а. Жел болып жатыр ұзынағаш. Дайынсың ба? Ей, жаным, жібер музыкаңды. Өшір. Мыналар өз өздерімен қуып жүр ғой мынау. Мені қуасың ғой сен, қумасай. Талды айналып жүгіріп жүрмейсің. Баяғыда шалдың мотоциклі ұқсап, жел болып жатыр ұзынағаш. Сөйлейтін талды бірінші рет көріп тұрмын. Қанша тал көрдім, бірақ сөйлейтін тал бірінші рет. Іше ме ана тал? Не рабочий сақал десе анау. Жібер музыканы, жібер. Өшір. Торлысың ба, не? Құшақтамайсың ба мені? Басынан бастап кірші, ыржыңдай бермей. Жапырағын жайып тұр, сен күле бермей. Чуда өсетін танау деймін, өз өзімен күле береді. А, жел болып жатыр деймін, ұзынағаш. А, жібер музыканы. Өшір! Мотоцикл, мотоциклмен бірге кіріп кеткен едім да. Талып дүмге қоймайсың ба мотоциклді? Неғып ыржыңдап отыр? Су берші мынаған. Су бермесем түсінбейді, құдалардан алам ба суды? Олардың алдында басқа су тұр. Неғып отыр? А, берші соны, берші. Су шашпасаң, менің махаббатым оянбайды. Су шашасың, түсіндің ба? Жапырағын жайып тұр, сен ыржыңдай бермей. А, ортасын не істегенсің мынаның? Мотоциклмен соғып айырып жіберіпсің ортасын. Қосып тұр түбін, а. Мотоциклмен келесің деймін ар жақтан. Су шашасың маған, сол кезде махаббатым оянады. Мынау вообще көзі жымсиып аттан түсінбейді ғой мынау. Шыршылдата бересің ба сен? Сөйтесің ба сен? Қалада мотовоз айдамайсың ба сен, Ұзынағашта? Барып отыршы, маған екі подарка бер де, құртшы көзін. Мынаның уже жапырағы түспады, күле беріп уже. Шуда өсетін тал ау деймін мынау. Ал, күлсең, кәріге күл дейді. Жасын берейік дейді, жаным. Әсет, Сандуғаш, жаным. Бақытты болыңдар, жаным. Аман болыңдар. Әсет, ей, жаным, алып жіберші. Әзіл ғой, жаным. Аман бол. Ал ақыры келгесін бесплатно деп айта берейін, құрсын. Жаятын жерлер жайыңдар. Аумин деп қолыңды жай. Мен бір бата берейін. Бергенде бата не дейін? Е, Құдайым, оңдасын. Қыдыр келіп қолдасын. Бас аман, мал түгел болып, береке бірлік орнасын. Дастарханың бай болсын, пейілің соған сай болсын. Осы Аян мен Айгүлдің әулетінде той көп болсын, аумин. Құрметті ағайын, қазақтың тойы бітпесін, қазағының басынан бақ кетпесін. Жастар мәңгілік бақытты болсын. Дастархан басына жайғасып.